Құрметті білім алушылар, сәлеметсіздер ме? Ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін негізгі оқиғаларға назар аударыңыздар, есте сақтап алыңыздар. Қазақстан тарихындағы 5 конституция. 1926 жылы 18 ақпанда Қазақ АКСР конституциясы қабылданды. 1937 жылы 26 наурызда Қазақ КСР конституциясы қабылданды. 1978 жылы 20 сәуірде Қазақ КСР конституциясы қабылданды. 1993 жылы 28 қаңтарда Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданды. 1995 жылы 30 тамызда қазіргі қолданыстағы Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданды. Назарларыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, өз пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.